Міржақып Дулатұлы, жазушы, драматург, журналист, Алаш қозғалысы жетекшілерінің бірі. Жангелдин ауданының Қызбел ауылында дүниеге келген. Мұсылманша сауат ашқан. 1895-1897 жылдары ауыл мектебінде оқыды. Торғайдағы Ибір Алтынсарин ашқан 2 сыныптық орыс-қазақ училищесіне түсіп, оны 1901 жылы бітірген. Сол жылы Қостанай педагогикалық сыныбына түсіп, оны 1902 жылы ауыл мұғалімі деген мамандықпен бітіріп шықты. 1905 жылы Қоянды жәрмекесіне келіп, Қарқаралы құзыр хатын ұйымдастыруға қатысқан. Дулатов шығармашылығының үлкен саласы журналистика болып саналады. Ол Айқап журналынан еңбекші қазаққа дейінгі аралықтағы баспасөз ұйымдарының жұмысына белсене араласады. Ақынның ағартушылық жұмысы ауылда бала оқудан басталады. Педагогикалық қызмет қаламгердің өмір бойы айрықша көңіл аударған. Қолы босаған сәтте ықыласпен айналасқан жұмыстарының бірі. Міржақып Дулатұлы 20 ғасырдың бас кезінде қазақ зиялыларымен бірлесіп, қазақ халқының азаттығы үшін күрескен. Ұлттық баспасөзіміздің ұйытқысы болған ірі саяси тұлға, көрнекті қоғам қайраткері. Ақынның халқын азаттыққа, білім алуға шақырған оян қазақ өлеңі қазақ жастарының ұранына айналып, қазақ халқының мәңгілік мұрасының қатарына қосылды. Қазақстан жазушылар одағы жыл сайын Міржақып Дулатов атындағы әдеби сыйлықты береді. 2003 жылдан бастап Қостанай инженерлік экономикалық университеті оның есімімен аталады. 2025 жылы Міржақып Дулатұлының 140 жылдығына орай Қостанай қаласында еңселі ескерткіш орнатылды.